Қайырлы таң, тікелей эфирде жаңалықтар уақыты, сіздермен бірге Мақпал Асубайқызы. Түркістан қаласында баспана бағасы шарықтап барады. Жалға берілетін пәтер құны да бір жыл бұрынғымен салыстырғанда 2-3 есеге дейін өскен. Қала тұрғындарының айтуынша бұл өзгеріс соңғы 6 айда анық байқалды. Мәселен, өткен жылы бір бөлмелі пәтердің нарықтағы құны 3-4 миллион теңгеге көлемінде болса, қазір 6-7 миллион теңгеге дейін өскен. Екі бөлмелі үйлерде 5-6 миллионнан 10 миллион теңгеге дейін көтерілген. Бұл баспананың сапасы мен ішкі әрлеу жұмыстарына тікелей қатысты. Жалға берілетін үйлер құны да көтеріліп кеткен. Нақты мысалмен айтатын болсақ, өткен жылы бір бөлмелі пәтерді жалға алу құны айына 20 мың теңге болса, қазір 50-60 мың теңгенің төңірегінде. Екі бөлмелі үйлерде 30 мыңнан 70-80 мыңға бірақ шыққан. Бүгінгі күні көне шаһарда үш бөлмелі пәтерді бір айға жалға алу үшін кемінде қалтаңызда 100 мың теңгеңіз болу керек. Түркістандағы баспана бағасының бұлай құбылуын риэлторлар келі шаһардың облыс орталығы болуымен және пәтерге деген сұраныстың артуымен байланыстырады. Кәсібін заңдастырмағандықтан риэлторлар ашық сұхбат беруден бас тартты. Сондықтан телефон арқылы жазып алдық. Былтыр мен өзім екі бөлмелі квартираны 30 мың теңгеге жалдап тұрдым. Қазіргі таңда ол квартира иесі облыс болғандықтан өз бағасын көтеріп, қазір 70 мыңның төлеп отырмын, 70 мыңнан ай сайын. Комус логам бар, светім бар, суым бар, со бәрін қосқанда 100 мыңға таяқ қалып отыр қазіргі таңда. Басқа квартира ауыстырайын десем, балашағым садигі бар, мектебі бар, оған жақын. И сосын өзім тұрып қалған үйім болғаннан кейін сода тұрып жатырмын. Пәтердің бағасы жағдайына қарай ғой. Мәселен, 50 мың теңгеден бастап 120 мың теңгеге дейін алуға болады. Өткен бір 2-3 жылмен салыстыратын болсақ, Түркістандағы баға қазір әжептәуір қымбаттаған. Мәселен, кезінде жер үйлерде екі бөлмелі пәтерді 20 мыңға алуға болатын еді. Ал қазір өңірдің өзінде 20 мыңнан кемі жоқ ол жерде. Күніне 20-30 адамға дейін хабарласады пәтер тауып беріңіз деп. Сұраныс көп болған соң ол баға да шарықтап кетті өздігінен. Бұл бағаны мынау арадағы біз сияқты компаниялар емес, тұрғын үй мекемелері қымбаттатып отыр да. 7-20-25 бағдарламасы арқылы баспана алғысы келетіндер саны бойынша Алматы қаласы екінші орында. Баспана ипотекалық компаниясының мәліметіне сүйенсек, бүгінге дейін жалпы сомасы 12,5 миллиард теңге болатыны мыңға жуық өтініш мақұлданған. Алматы тұрғындарының бағдарламаға қатысу белсенділігі жоғары дейді сарапшылар. Себебі мегаполисте құрылыс қарқынды жүргізіліп жатыр. Сондай-ақ тұрғындардың төлем қабілеті де талапқа сай келеді. Айта кету керек, баспаналы болуға ниет білдіргендердің арасында банк тарапынан қолдау таппайтын жағдайлар да кездеседі. Көбісінің атында үй болып қалады, немесе жаңағы ортақ некедегі меншіктер болып қалады. Сонымен бірге тұрақты табысы жетпей қалады. Қабылдамау себебінің бірі ол адамдардың шектен тыс кредит алуын алып қойды. Бұны алдында жаңағы несие тарихтары бүлінген адамдар көп кездеседі. Әрине банктер оның барлығын жаңағы тәуекелдеріне қарастырады. Биыл Алматының Алатау, Медеу, Наурызбай аудандарында салынып жатқан тұрғын үйлер 7-20-25 бағдарламасы бойынша пайдалануға беріледі. Ең бастысы сатып алынатын үйдің бағасы 25 миллионнан аспауы қажет. Айта кетейік, алдағы уақытта баспана ипотекалық компаниясы тұрғын үй нарығы туралы ақпараттық порталды іске қоспақ. Онда қолжетімді тұрғын үй сатып алу туралы барлық мәліметтер жинақталады. Азаматтарға қазір қай жерден үй салынды, оны қандай бағамен сатуға болады жөнінде айту үшін ақпараттық портал әзірлеудеміз. Екі жаққа дейтінбіз, сосын ақпарат бір жерден. Олар да өз пәтерлерін беріп отырады. Халық өзіне қандай пәтер керек, сол жерден қарап, тіпті фотоларынан дейін қарап, таңдап, өзіне бірден телефон қоңырау шалып, звондап алып отырады. Былтыр жыл соңында еліміз бойынша тұрғын үйлерді алу және сату көрсеткіші азайды. Желтоқсан айында 22 мыңға жуық келісім шарт жасалған, бұл қарашадағы деңгеймен салыстырғанда 7,4%-ға аз. Десе де, өткен жылы тұрғын үйді алу және сатуға қатысты 265 мыңға тарта мәміле тіркелген. Бұл 2007 жылғы көрсеткіштен 10,4%-ға жоғары. Соңғы деректер бойынша баспананы алып сату тізімінде Астана мен Алматы қалалары көш бастап тұр, ал соңғы орындарға Қызылорда, солтүстік Қазақстан, Атырау облыстары жайғасқан.
Хабарымызды жалғастырсақ, Сырдариядағы су деңгейі тасбөгет гидробекетіндегі қауіпті белге жақындап қалды. Осыған орай Қазгидромет мекемесі ескерту жасады. Дегенмен өзен деңгейін бақылауда ұстап отқан су шаруашылығы мамандары айтарлықтай қатер жоқ екенін айтады. Бұл ретте өзен бойындағы қауіпті аймақтар анықталып, тасқынның алдын алу шаралары пысықталды. Бүгінде Қазгидромет мекемесі Сырдарияның деңгейін күнделікті бақылауда ұстап отыр. Ол үшін арнайы 10 су бекетіндегі мәліметтер негізге алынады. Тасбөгет гидробекетінде қазіргі кездегі нақты деңгей 704 сантиметр, ал 740 сантиметрге жеткенде қауіпті деңгей болып табылады. Бұл су деңгейінің көтерілуі және мұз кептелісі орнаған жағдайда жиектік сулар шығып, жайылымды жерлерге таралуы мүмкін деген қауіп бар. Соған байланысты шторм беріп жатырмыз. Дегенмен су шаруашылығы мамандары Сырдарияның жағдайы бір қалыпты деп баға берді. Бүгінде Шардара су қоймасынан төмен қарай 900 текше метр су түсіп жатыр. Оның 400 текше метрі Көксарай су реттегішіне алынуда. Жалпы облыс аумағына өзен бойымен секундына 553 текше метр су келуде. Бұл өткен жылғы мөлшерден 50 текше метрге аз. Судың деңгейі болады. Балтық теңізінің шкаласымен алғанда соның деңгейі қазір 129-да 08 болып тұр, төмен жағы 129-04. Бұл деген сөз судың деңгейі көтеріңкі, бірақ ол критиске моментке келген жоқ. Бұл енді қыстың күні болатын қалыпты жағдай, бұлтырды да осы уақытта осыдан шамал жоғары болатын. Сондықтан оны бүгін енді су алып кетеді, су көтеріліп кетті, өзінің абсолюттік деңгейінен артық деп айтуға болмайды. Өткен желтоқсан айында салқын ауа райы сақталып, Қызылорда қаласы мен Аралға дейінгі дария бетінде қалың мұз ұстасты. Бүгінгі таңда 111 мекеменің 1300-дей қызметкері өзен бойындағы 56 қауіпті аумақты кезекшілікпен бақылап жүр. Жалағаш ауданында Ақсу елді мекені, Шәменов ауылы, Таң ауылы, Жалағаш кенті өздеріңіз білесіздер. Сол сияқты Түрінгезек кенті, Қалжан ақуын дейміз, сондай-сондай өзі Дарияға жақын орналасқан елді мекендер ғой. Бізде жалпы осы жоғарыдан келетін су көлемін 2000 кубқа дейін су жоспарланған жағдайда бізде алгоритм бар, іс-қимыл жоспар. Сол кезде барлық, мысалы, келген артық судың бәрін алатын көлдер жүйесі, бізде каналдардың бәрі толық дайын. Сырдария сағасында кептеліс болған жағдайда мұз жару шаралары пысықталып, тұрғындарды эвакуациялауға екі тікұшақ сақадай сай тұр. Нұрлан Жақпек, Әлхайдар Тұрлыханов, Хабар 24, Қызылорда облысы. Атырау облысында соңғы жылдары бала өлімі өршіп тұр, ай күні толмай дүниеге келген шақалақтардың шетінеуі жиілеген. Ресми ақпар бойынша облыста орта есеппен айына 25 нәресте ажал құшты. Өткен жылы 1-5 жас аралығындағы 206 бала қайтыс болған. Дегенмен жауапты мамандар бала өлімі ең алдымен анасының денсаулығына байланысты деп отыр. Бұдан басқа қандай себеп болуы мүмкін? Меншікті тілшіміз анықтап көрді. Атырау облысындағы жаңа туған сәбилер арасындағы өлімнің басты себептерінің бірі мерзімінен бұрын дүниеге келуі. Көп жағдайда мұндай шақалақтардың салмағы бір келіге де жетпейді. Иммундық жүйе әлсіз болғандықтан нәресте өмір сүруге икемсіз болады дейді дәрігерлер. Яғни салмағы тым төмен сәби жарық дүние үшін күресе алмайды. Бір жасқа дейінгі биылғы тіркелгеніміз 176, былтырғымыз 114. Саны көбейіп тұр. Облыс бойынша да банағы 5 жасқа дейін сәбилердің шетінгенін ішінен 80%-дан жоғары 1 жасқа дейін балдардың шетінгені көрсетіліп тұр. Жоспарсыз жүктілікпен қатар бала тууға қабілетті 15 пен 44 жас арасындағы әйелдердің денсаулығы нашар. Осының салдарынан сәбилердің іштен туа біткен ауруы көп дейді мамандар. Былтыр тек облыстық перинаталды орталықта жаңа туған 108 нәресте шетінеп кетті. Алдын алу шараларын жүргізуші және кеңес беруші дәрігерлер дайын отырғанымен жүкті әйелдердің көпшілігі бұған мән бермейді екен. Мерзімін сақтау, интергенсис интервалды сақтау, уақытында жүкті бұлардың алдында дер кезінде тексерілу, әр поликлиникада, біздің перинаталдық орталықта отдел планирования семьи и репродуктология деген бөлім бар. Ол жерде жүктілікті отбасын және жүктілікті жоспарлау бөлімшесі. Сол бөлімшеде толыққанды түсіндіреді. Ол жүктілікті қалай жоспарлау керек, қай кезде қандай обследование жасап, жүкті бұлардың алдында міндетті түрде ата-анасы олар тексерілу керек.
Статистикалық дерек жан түршігерлік болғанымен дәрігерлердің біліктіліктері төмен емес деп отыр денсаулық сақтау басқармасы. Әзірге облыста 10 акушер-гинеколог жетіспейді. Ал әрбір қайғылы дерек бойынша жан жақты талдаулар жүргізіледі. Аймақтағы перзентханалардың сапасы медициналық қызметті бақылау органдары сарапшыларының жіті назарында. Ал кемшілікті түзеу үшін әйелдердің денсаулықтарын түзеуге баса көңіл бөлінбек. Бекен Әлирахым, Жандос Рахметуллин, Атырау, хабар 24. Өскемендегі облыстық тері венерологиялық диспансер санитарлық талапқа мүлде сай емес. Қазір ғимараттың қабырғалары көгеріп, жиһазы әбден ескірген. Үш қабатты нысанның облыстық тері ауруларын емдейтін диспансерге берілгеніне ширек ғасыр болыпты. Содан бері бірде бір рет толық жөндеу жүргізілмеген. 10 жыл бұрын шатыры жаңаланып, пластик терезелер қойылған. Алайда ғимарат ескі болғандықтан басқа бөліктерінде жөндеу қажет. Мұнда жұмыстарға жыл сайын шамамен 2-3 миллион теңге бөлініп келген. Бас дәрігердің айтуынша, бұл азық етіп тұр. Ал балабақша ғимаратында орналасқан диспансерді 2 жыл бұрын басқа жерге көшіру мәселесі көтерілді. Бірақ ол шешілмеді. Диспансерде жылына 1000-нан астам науқас емделеді. Микропалновка деген жоқ, ұшқандай условия онша жақсы емес, қайнаған су жоқ, балаларымызға келген тамағымызды қайда жылтып беретімізді білмейміз. Салмақтырас, міне төсегіміздің тура бел ортасында темір, дұрыс жатталмаймыз. Уақытша мына зданиеда қалдырып қойды, сонымен біз ремонтты істеген жоқпыз. Бірақ та күзде, енді уақыт өтіп бара жатқасын, күзде біз енді өзіміз 1,5 миллионға ремонт істедік. Былтыр еліміздегі букмекерлік кеңселерден түскен салық түсімі 8 миллиард теңгеден асқан. Сондай-ақ 2018 жылдан бастап кеңсе қожайындары жылына 4 мәрте лицензиялық төлем төлеуге міндеттелді. Дегенмен олардың ұпайы түгел, ал құмар ойынның құрығына түскендердің жағдайы не болмақ? Психолог мамандар неге дабыл қағуда? Әріптесім Нұршапағат Несіпбаев жалғастырады. Арман Астанаға 3 жыл бұрын көшіп келген, тұрақты қызметі ауыз толтырып, айтарлықтай жоғары болмаса да жалақысы болған. Алайда айлығы аздық етіп, қосымша қаражатқа қол жеткізудің жолдарын іздейді. Ақыры достары жиі бас сұғатын букмекерлік кеңсенің табалдырығын аттайды. Бастапқыда азынаулақ тиын-тебеннің соңына түсіп, уақыт өте келе құмар ойынның шырмауынан шыға алмай қалыпты. Өзіме сенімді болғаннан кейін көп ақша сала бастадым. Айлықтың жартысын сосын қарызға ақша сұрап әркімнен солай салатын. Сонымен қарызға кірдім сөйтіп ақырайынды. Құмар ойының қызығына батқандарға жолап кетсеңіз, барлығы осы сценарийді айна қатесіз қайталап береді. Әрі букмекерлік сайттарға жіпсіз байланғандарын жасырмайды. Мамандар бұл дертті обаста психологиялық тәуелділік деп сипаттама беріп тастаған. Тіпті дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бұл тәуелділік аурудың бір түрі деп таныған. Алайда сан мәрте айтылып жатқанмен жеңіл ақшаның соңына түскендер азаймай тұр. Ал олар өзінің емес, өзгенің қалтасын қамбайтып жатқандарымен ісі жоқ дейді психологтар. Это же все-таки бизнес. Бұл түп-түп келгенде бизнес қой. Бастапқыда бұл жүйе адамның ұтылу үшін жасалған. Яғни казино мен теңдесек те болады. Онда бұл бизнестің иесі үнемі жеңеді. Букмекерлік жүйе де солай. Қожайынның ұпайы түгел. Бір қызығы ең көп ақша жеңген адам ең көп ұтылады. Тәуелділіктің бұл түрін жан-жақты зерттеген маман мұны бизнесте бекер атаған жоқ. Қазақстанда кәсібилері салық төлеуге міндеттелген. Сол сияқты букмекерлік кеңсе қожайындары да ел қазынасына қомақты қаражат құйып отырған салық төлеушілер есебінде. Мәселен, былтыр елімізде тіркелген 860 кеңсе 8 миллиард 370 миллион теңге көлемінде салық төлепті. Ойын бизнес саласында букмекерлік кеңселердің өздері 30 айлық есептік көрсеткіш көлемінде бекітілген жиынтық салығын төлейді. Сонымен бірге мынау электронды касса бар ғой букмекерлік. Олар 3000 айлық есептік көрсеткіште ай сайын салығын төлеп отырған міндеттері бар. Қазақстан аумағында букмекерлік кеңсе ашуға заңды тұлғалардың ғана құқығы бар. Қазір олардың саны 35. Былтырдан бастап әр заңды тұлға 90 сайын жылына 4 рет лицензиялық төлем төлейді. Есесіне оларға кеңсе саны бойынша қойылатын шектеу жоқ. Нұршапағат Несіпбаев, Асхат Қарағойшиев, хабар 24, Астанадан.
Ақтөбелік полицейлер заңсыз ойын бизнесінің ошағын анықтады. Құмар ойын орны теміржол вокзал маңында ғимараттардың бірінде мейрамхана ретінде жұмыс істеп келген. Жүргізілген тексеру аясында ойын автоматтарының тиісті рұқсат құжатынсыз орнатылғандығы белгілі болды. Қазір қылмыстық іс қозғалып, өткен жылы өңірде 9 заңсыз ойын бизнесі анықталған болатын. В ходе проведенных мероприятий теміржол вокзал маңында жүргізілген жедел алдын алу шарасы барысында заңсыз ойын бизнесінің ұйымдастырумен қатар тағы да басқа заң бұзушылықтар тіркелді. Мәселен, 8-ші наурыз көшесі бойындағы үйлердің бірінде жеңгетайлықпен айналысқан азаматтар анықталды. Жалпы вокзал маңындағы жағдай әрдайым жергілікті атқарушы билік пен құқық қорғаушылардың қатаң бақылауында. Ал Маңғыстау облысында барлық заңсыз ойын алаңдары жабылған. Былтыр шұғыл іздестіру жұмыстарының нәтижесінде аймақта жасырын жұмыс істеп келген 17 ойын бизнесі анықталды. Әшкере болғандай, букмекерлік кеңселердегі онлайн казинолар мен ойын автоматтарының рұқсаты болмай шыққан. Осыған орай қылмыстық іс қозғалып, процессуалды шешім шығару үшін мемлекеттік кірістер департаментіне жолданды. Айта кету керек, аймақтағы салық органдарында лицензиясы бар 20 букмекерлік кеңсе тіркеуде тұр. В ходе оперативно-розыскных мероприятий арнайы ұйымдастырылған шұғыл іздестіру шаралары кезінде облыс бойынша 247 ойын компьютері мен автоматтары және 70 монитор және 1 768 000 теңге сондай-ақ 8 кассалық аппарат тәркіленді. Қазіргі таңда Маңғыстау облысында заңсыз жұмыс істеп тұрған бірде-бір букмекерлік компания жоқ. Маңғыстау облысында полицияның фронт кеңселері ашылды. Мұнда тәртіп сақшылары тұрғындарға түрлі кеңес беріп, арыз шағымдарын қабылдайды. Әзірге аталған кеңсенің екеуі Ақтауда ашылды. Бірі облыстық полиция департаментінде, екіншісі қалалық полиция басқармасында. Орталық халыққа ыңғайлы болу үшін арнайы техникалармен және жиһаздармен жабдықталған бақылау өткізу пункті мен күту залы бар. Аудио дыбыс жазбасы бар бейнекамералар қойылған. Инспекторлар күніне 150-160 тұрғынды қабылдап жатыр. Полицейлер Ақтаудағыдай фронт кеңселерді облыстағы өзге аудан мен қалаларда да ашуды жоспарлап отыр. Бұл келген адамдардың барлығы да жаңағы қылмыс бойынша келмейді. Соның 35-30%, кейде 40% ғана қылмысқа байланысты бағытта келеді. Қалғандары анықтама алуға, немесе бір қандайда бір жаңа кеңес алуға, бірдемені білуге сондай бағытта келеді. Осындай жағдайларда, мысалы үшін, адамдарға өте ыңғайлы. Ешқайда барып жүрмейді, осы жерде, мысалы үшін, сот саласына байланысты болса, я болмаса, салық саласына байланысты болмаса, барып шағымдануыңыз керек, не болмаса, өзіңіздің арызыңызды беруіңіз керек деген сауалдама береді. Жезқазған қаласында жастар театры ашылды. Бір қызығы, онда кәсіби актерлар жоқ, өнер ұжымы әр саланың мамандарынан құрылған. Мұғалім мен дәрігер де, зауыт жұмыскерлері мен мектеп оқушылары да барын салып сахнаға шықсам деген бала күнгі армандарын жүзеге асырып келеді. Театр труппасында әзірге 11 мен 29 жас арасындағы 78 адам бар. Өнер ұжымы репертуарды режиссермен ақылдасып таңдайды. Осыңге дейін олар Айман Шолпан, Құстар фестивалі, Мир Моды, Услыш меня секілді қойылымдарды сахналаған. Шығармашылық ұжым жуырда Астана, Павлодар, Екібастұз қалаларында гастрольдік сапармен болып көрермендерін жоғары бағасын алды. Қазір олар кезекті спектакльге дайындық үстінде Сәкен Жүнісовтің жаралы гүлдер туындысын қоймақшы. Негізі бала кезімнен айтатынмын, осындай үлкен сахнада көрінсем екен деп. Енді бұл менің бірінші қадамым болды үлкен сахнаға. Мен өзіме өте қатты қуаныштымын. Кастингке біраз балалар келіп қабылдады. Сол балалармен біз ең алғаш қойылды спектакліміз Дулат Себековтің Құстар фестивалін қойдық. Профессионал болмаса да, бәрібір адам ішінде өнер жатыр. Біреу, талпыныс бар, біреу ән айтқысы келеді, біреу билегісі келеді, біреу сахнаны аңсап жүреді. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.